Облыс орталығының тұрғындары жолдың сапасына наразы. Қыз кетіп көктем мезгілінің келуімен қала көшелерінің жолдары шұрық тесікке айналады. Көлік жүргізушілерімен тіпті кейбір орталық көшелердің өзінде жүру қиын екендігін айтады. Көлік иелерінің жанайқайын тыңдап қайтқан тілші әңгімесінде. Көктем келсе, көшелердің жай-күйі айқын көрінеді. Кей жолдарда әрбір метр сайын шұңқыр толған шалшық жатады. Осындай келеңсіздіктердің салдарынан көлік жиі сынады деп шағымданады тұрғындар. Көктем уақыты келіп қалды міне. Қар ери бастады. Жолда шамалы шұңқырлар пайда болды. Машинаның дөңгелектері тоза бастайды. Қар еріді міне, тесіктер шықты. Жолдардың бәрі тесік-тесік. Сапасы өте жаман жолдар. Тесік-тесік ходовкан өлтіреміз. Оның бәрі ремонт қымбат қаз. Қар ерді, асфальт тоже ерді. Қаршы мен риза емеспін жолдарға. Жыл сайын жөнделсе де жолдың сапасысын көтермейді. Шұрық-шұрық тесік, қиқы-шойқы жол. Облыс орталығындағы жолдар жамау ақпан айында басталған екен. Айта кетейік, шаһардағы көше жолдарының жалпы ұзындығы 400 шақырымнан асады. Ең алдымен мына барынша көбірек зақымдалған учаскелер жөнделді. Қазіргі уақытта мына Естай көшесінде, Катаев көшесінен, Камзин көшесінде бөлінгі, сондай-ақ Назарбаев даңғылында бірнеше бөлік, сондай-ақ мына Хим қалашығындағы өтпелі көпір, шағын көпір, айналма жолды жолда шұңқырларды жөндеу жұмыстары аяқталды. Қазіргі уақытта барлығы 10 бөлікте шұңқырларды жөндеу жұмыстары аяқталды. Жалпы осы шұңқырларды жөндеудің негізгі жұмысы мына плюс температура, яғни күн райы жылған кезде басталады негізгі жұмыстар. Қазіргі уақытта барынша зақымдалған жерлерді, учаскелерді МАК технологиясымен жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жазға дейін бүкіл шұңқырларды жамау жұмыстары толық аяқталады дейді әкімдіктен. Әзірге халық осы жолмен күнделікті жүруге мәжбүр. Әйгерім Тоқпанқызы, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат.